Қарақұдық ауылының қуанышы. Ырғыз ауданы Құмтоғай ауылдық округіне қарасты елді мекен тұрғындары енді тіршілік нәрін құдықтан тасып әуре болмайды. Себебі санаулы күндерден соң ауылға ауыз су жеткізіледі. Ал құрылыстың тұрғындары отын жарып көмір тасудың азабынан арылды. Аудандағы жағымды жаңалықтар туралы Елдос Есенболұлы баяндайды. Бұл Ырғыз ауданы Құмтоғай ауылдық округі Қарақұдық елді мекенінен бір шақырым қашықтықтағы көрініс. Су шығару жұмысының басталғанына 2 аптадай уақыт болған. Нәтижесі осы. Мөлдіреген тіршілік нәрі 32 метр тереңдіктен шығып жатыр. 15 күннің шамасында ауылға да жетеді. Осы арада сосын кезде 25 кубтық машина болады. Осы сол мына скважиндағы су машинаға айдалып, машинадан ауылға барады. Ауылмен екі орта 1 километр, ауылдың ішінде 3 километр 41 үйге Кругавой айналып су жүргізіледі. 4-15 кубтық резервуар бар. 15 кубтықтен 2 жерге 2-2-ден орналасқан. Сосын 3 километр судың желісі бар ауылдың ішінде. Мердігер айтқан резервуар осы он ауыл ішіне орнатып та үлгерген. Күннің сығына қарамастан мұнда да жұмыс қызу. 200-ге жуық тұрғыны бар елді мекен аз уақыттан соң таза ауыз суды тұтынады. Бұдан басқа Құмтоғай ауылдық округіне қарайтын Құмтоғай және Талтысай ауылдары бар. Ал бұл Ырғыз ауданы Қызылжар ауылдық округіне қарасты құрылыс ауылы. Елді мекенде 2400-дей тұрғын бар. Ауылда атқарылып жатырған жұмыстар көңіл қуантады. Мысалға айта кететін болсақ, соның бірі жақында ғана құрылыс ауылына газ тартылды. Енді бұл ауылдық округ толықтай 100% газбен қамтылған. Ауыл іші газ құрылысының ұзындығы 13 километр құрайды. Төменгі және орта қысымды газ құбырлары бар. Келісімшарт бойынша ауылшы газ құбырының құны 127 миллион теңгенің үстінде. Қазіргі таңда осы ауылшылық газ құбыры бітіп, енді халыққа пайдалануға беру ғана қалып тұр. Мердігер компания техникалық құжаттардағы кемшіліктерді түзетсе, тұрғындар көгілдір отынды тұтына алады. Бұдан бөлек Ырғыз ауылдық округінің Ақши елді мекеніне газ құбыры тартылған. Ауданның көгілдір отынмен қамтылу жайын әкім былай баяндады. Ауылдың 18 елді мекенінің екеуіне негізіне 11 де 1%-на тұрғындар 45% газбен қамтамасыз етілген. Ол енді яғни осы орталық, одан кейін өткен жылы Жанспи ауылына бердік. Аудан әкімі өз сөзінде қанша ауыл тұрғынның тіршілік нәрін үйден тұтынып отырғанын да айтып өтті. Жалпы негізінде ауданда 18 елді мекен бар. Сол 18 елді мекеннің бүгінгі таңда 5-еуі ғана ауыз сумен қамтамасыз етілмей отыр. Негізі ауыз су оларда бар, бірақ орталықтандырылмаған. Қалған жерде осы Ырғыздың басында орталықтандырылған, құрылыс ауылында орталықтандырылған, Құтекөл ауылында, яғни Аманкөл селолық округінде. Одан кейін Жайсаңбай, Тауып деген екі селолық округте Атығай деген жерден су тартылып 8 ұңғымадан қазір олар толық ауыз сумен қамтамасыз етіліп отыр. Әзірге су тарту жұмысы бойынша мемлекеттік бағдарламаға енбеген 2 ауыл бар. Оның себебі бұл елді мекендер тек мал шаруашылығына ден қойған. Бірақ болашақта жергілікті жомарт жандардың қолдауы мен мәселе шешімін табады деп сендірді аудан әкімі. Елдос Есенболұлы, Медет Құдайбергенов, Ақтөбе телеарнасы.